Баршаңызға қайырлы күн достар. Сіздермен бүгін жаз айында дайындалатын, алмұрттан жасалатын жеңіл пирог дайындайтын боламыз. Дәмі өте керемет боп, ауызда ерейтіндей болып дайындалады. Бізбен бірге дайындап көріңіздер. Ол үшін бізге ұнға аздап қопсытқышымызды салып, ертілген сармайымызды салып, қолымызбен үгітетін боламыз. Осылай қолымызбен үгітіп, үстіне аздап қантымызды салып, екі жұмыртқамызды салып, жақсылап қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз өте жұп-жұмсақ болу қажет. Мінекей қамырымызды илеп алдық. Енді салмасын турайтын боламыз. Салмаға груша, яғни алмұртымызды тураймыз. Барлығын көбіктап турап алып, тарелкамызға салып, үстіне аздап қантымызды салып, крахмалымызды салып араластырамыз. Енді тапамызға екі бөлікке бөліп, аздығантай бөлігін алып қаламыз да, үлкен бөлігін салып тапамызға осылай жан-жағына жабыстырып, бір келкі дөңгелете жағамыз. Енді салмасын салып, үстіне қамырымызды салып, тапамызға 180 градуста 30-35 минут аралығында пісіріп аламыз. Мінекей біздің пирогымыз дайын, өте дәмі керемет боп, шайға өте үйлесімді болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Дәмі керемет боп шығады.